Нұр Отан партиясы мәжіліс депутаттығына үміткерлердің тізімінде спорт пен мәдениет өкілдерінің болуы үйім жұмысына жағымды әсер етеді. Қазақстан халқы ассамблеясы кеңесінің мүшесі Анатолий Башмаков осылай деді. Оның пікірінше, бұл тұлғалар партияның халық алдындағы беделін арттырады. Сонымен қатар олар еліміздегі мәдениет пен спорт салаларын дамытуға мұрындық болады. Депутат это не только законотворец. Депутат дегеніміз тек заң шығарушы ғана емес, ол саясаткер, қоғам назарындағы адам. Халық алдында Нұр Отан партиясының атынан тек егде жастағы азаматтар емес, басқа да кәсіп өкілдерінен жастардың сөз сөйлегені керек. Партия тізімінде мәдениет, спорт және бизнес өкілдері болса, бұл біздің жұмысымыздың жандана түсуіне сеп болады.